Заңсыз балық аулағандардың жазасы күшейтіледі. Бүгін экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешев мәжілісте жаңа заңның жобасын таныстырды. Бұған дейін браконьерлер 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейтін, енді бұл сома 2,5 есеге ұлғаяды. Ал тәртіпті екінші рет бұзғандар 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынады. Биылдың өзінде салада құны 61 миллион теңгеден асатын 4,5 мың құқық бұзушылық анықталған. Браконьерлермен күрес жүргізіп жүрген инспекторларға да жағдай жасау керек, деді ведомство басшысы. Министрдің айтуынша, жаңа заң жобасының арқасында шамамен 7 жылда отандық балық өндірісін 270 мың тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Өйткені қазақстандықтар жылына 4 келіден аз балық жейді, ал дамыған елдерде бұл көрсеткіш 16 келіден асады екен. Осы орайда Серікқали Брекешев мемлекеттік мекемелерді аз мәсіріне балық өнімдерін қосуды міндеттеуді ұсынды.